Еліміздің ауыл шаруашылығы саласы ғылыми шешімдерге мұқтаж, ал ғылыми зерттеу институттары қаржыға зәру. Бұл туралы Астанадағы Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті қабырғасында өткен дөңгелек үстелде айтылды. Аграрлық ғылыми ауыл шаруашылығы өндірісі атты бас қосуға мұрындық болған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің аграрлық мәселелер комитеті. Жиынның жай жапсары жайлы тілшіміз материалынан көріңіздер. Елімізде ғылымға салынған 1 теңге 5 теңге 40 тиын пайда келеді екен. Дегенмен ғылымға қаржы салам дейтін қалталылар жоқ. Сондықтан мәселені мемлекет қолына алу керек. Әсіресе ауыл шаруашылығынан мол өнім алу үшін тиісті ғылыми зерттеу институттарына жүйелі түрде қаржы салу керек. Әрі осы бағытта еңбек етіп жатқандарға білім тарату қажет. Ұлттық аграрлық ғылым және білім орталығының жанында арнайы басқарма бар. Сонда мына Республика бойынша білімді тарату, білім беру басқармасы бар. Соған мен өзім баяндамамда бүгін айтып отырым. Оны қаржыландыруды үш есе көбейту керек. Ал сондай ЦРЗ дейді, Центр распространения знаний дейді, білім беру орталықтарды республиканың әр аймағындағы әр ауданда жүргізу керек оны. Дәрігерлер зейнетке шығады. Мұғалімдер зейнетке шығып отыр. Және кәсіпкерлер қазір ауыл шаруашылық саласындағы кәсіпкерлік жұмыспен, бизнеспен айналысқа келеді. Сол кісілер өздерін бизнесін ашу, және бизнестерін ары қарай жүргізу, жері бар, малы бар, ол кісілер бүгін білімі жоқ. Соған білім алу керек, білім беру керек, білімді тарату керек. Бүгін соған барлық мүмкіндіктер бар. Біздің ел шетелдік өнімдерді субсидияламау керек, әсіресе пестицидтерді. Белгілі бір өнімге пайдалы саналатын химикаттар түптеп келгенде топыраққа зиян, қоршаған ортаны тоздырып жібереді. Орнына өзіміздің ғалымдар ойлап тапқан отандық өнімдерді қолданған абзал дейді. Отандық жас ғалым Дәулет Қанатұлы. Осындай ешқандай қаржыландыру алмай, осындай дүниелер жасалынып отыр да. Енді кішкене ғана қолдау болса, кішкене ғана болса, қандай үлкен бір ана бүкіл үлкен корпорацияларды басып озатындай мүмкіндіктер бар. Ең басы тәжірибе бар, істейтін адамдар бар, не бар? Мүмкіндік бар, және ең басы кадрлар бар. Бос, басы бос кадрлар бар. Өте көп. Енді соны ұштастырып, енді тек кішкене бір құзырлы органдардың алдын кішкене қолдау болса, ол өте үлкен жетістікке жететін еді негізі. Ол және бұл кішкене тағы айтып беретін нәрсе, ол қысқа уақыттағы мүмкіндік біздің елге беріліп отырған, өйткені глобалдық нау геосаяси жағдай өзгерген кезде қайттан үлкен транснационалдық гиганттар, олар кішігірім шыққан жаңа инновацияларды ұшқын беруға я тұншықтырып тастап, конкуренцияға шыдамды болмауы мүмкін. Сондықтан осы кезеңді біз жақсы елімізге, жерімізге пайдалы етіп дұрыс пайдалансақ, онда нұр үстіне нұр болар еді. Жаздағы қуаңшылық, күздегі жаңбыр қазақстандық шаруаларды шығынға ұшыратты. Дей тұрғанмен президент айтқандай, біз ауыл шаруашылығымызды ауа райына байлап қоймауымыз керек. Шешімді ғылыми инновация, жаңа технологиядан іздеуіміз қажет. Ол үшін 500 миллиард теңгеге жуық сала бюджетінің жеткілікті бөлігін ғылымға салу керек біз. Шараға қатысқандар осындай тұжырыммен тарқасты. Данияр Болысбекұлы, Эльмира Леспекқызы, Жетісу телеарнасы, Астана.